біздің елде инвесторлар үшін тартымды әрі пайдалы жобаның бірі Түркістан болғалы тұр. Тек былтырдың өзінде қаланың инфрақұрылымына туризм мен логистикаға құйылған ішкі инвестиция шамамен 1 миллиард долларға жетіпті. Бас жоспарға сүйенсек, қаланы дамыту мерзімі 2050 жылға дейін есептелген, құрылыстың негізгі бөлігі 2025 жылға қарай бітеді. Қазірдің өзінде жұмсалып жатқан қаржының тең жартысынан көбі инвесторларға тиесілі. Түркістан Қазақстанның топ 10 туристік бағытына кірді. Апта ішінде өткен тағы бір алқалы жиын экономикалық ынтымақтастық ұйымының саммитіне қатысқан Қазақстан басшысы осылай деді. Қасым Жомарт Тоқаевтың айтуынша, елдің туристік саласының үлесі 2025 жылға қарай ішкі жалпы өнімнің 8%-не жетеді. Туризмнен бөлек жиында тағы қандай мәселелер қозғалды? Рауан Мыңбаев тарқатып айтады. Экономикалық ынтымақтастық ұйымы штаб-пәтері Тегеранда орналасқан, негізін батыс, оңтүстік, орталық Азия және Кавказ мемлекеттері құрайтын халықаралық ұйым. Қазақстан тәуелсіздік алғалы мүше. Биылғы 14-ші саммит мемлекеттер басшыларын онлайн алаңға жинады. Қасым Жомарт Тоқаев 5 бірдей ұсыныс айтты. Барлығы да өзара ынтымақтастықты нығайтуға бағытталған. Ең әуелгісі Транскаспий темір жолымен тауар тасымалын арттыру. Бұл халықаралық дәліз еліміз арқылы өтеді. Қытаймен бірлесіп қолға алынған Транскаспий халықаралық көлік бағыты болашағы зор жобалардың бірі. 2019 жылдың қараша айында Қазақстан, Қытай, Әзербайжан, Грузия және Түркияны байланыстыратын Сиань-Стамбул-Прага бағытында алғашқы контейнерлік пойыз жолға шықты. Былтыр сәуірде Сиань-Измир бағытында да қозғалыс жандан. Қытайдан Түркияға дейінгі аралық 16 күнде еңсерілді. This year we need to ensure that the Kazakhstan, Turkmenistan, Иран railway route. Қазақстан, Түркменстан, Иран темір жолын толық қуатта пайдалануымыз керек. Бұл біздің бірінші бастама. Одан бөлек, басқа бағыттарды іске қосуда ұсынылады. Мәселен, Түркістаннан Ташкентке бағыт алатын жоғары жылдамдықты магистраль жобасы бар. Ол Қазақстанның туристік әлеуетін арттырады. Екі елдің іскерлік байланысын нығайтып, Түркістаннан Ташкентке жету уақыты 2 сағатқа қысқарады. Екінші бастама азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету. Қазақстан ауыл шаруашылығы саласын қарқынды түрде дамытып келеді. Экспортқа көптеп өнім шығарады. Осы ұйымға мүше Ауғанстанға ұн, бидай және басқа да тауарларын жөнелтеді. Экспортты одан әрі ұлғайтуға мүмкіндік зор. Ол үшін интеграциялық бірлестік аясында әріптестікті нығайтуға жетті, Қасым Жомарт Тоқаев. Қазақстан Ауғанстанның инфрақұрылымдық жобаларына қолдау көрсетеді. Қазір ресейлік және өзбекстандық әріптестермен бірлесіп, Мазари-Шариф-Кветта және Мазари-Шариф-Пешавар бағыттарында темір жол салып жатыр. Our bilateral trade with Afghanistan grew by 55% last year. Ауғанстанмен өзара сауда саттық көлемі былтыр 55%-ке өсті. Ең бірінші қажеттіліктегі бидай, ұн, май өнімдерін жеткізіп келеміз. Жалпы аймағымызда азық-түлік қауіпсіздік мәселесі өте өзекті саналады. Біз ауыл шаруашылығы саласындағы бастамаларды қолдайтын боламыз. Ислам ынтымақтастық ұйымының азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі штаб-пәтері бізде орналасқан. Өңірдегі мемлекеттерді осы ұйымға кіруге шақырып, арнайы жарғысын ратификациялауды ұсынамыз. Пандемия кезінде қатты зардап шеккен туризм саласында да әріптестікті жаңғырту керек. Вирус қайта күш алмаса, көршілес елдердің арасында барыс келіс артады. Қазақстан мен Өзбекстан осы бағытта бірлескен жобаларын әзірлеп қойды. Біздің ел киелі шаһар Түркістанды қайта түлетті. Мұны президент ерекше атады. Қазақстан жалпы ішкі өнімге туризммен түсетін пайданы 8%-ке жеткізуді жоспарлап отыр. Amounted to nearly $1 billion. Along with Turkistan. Орталық Азия мемлекеттерімен күллі түрік әлемі үшін киелі Түркістан қаласын жаңғыртуды бастадық. 2020 жылы ішкі инвестициялар есебінен қаланың туристік, логистикалық әлеуетін арттыруға 1 миллиард ақш долларын жұмсадық. Бұл шаһармен қоса тағы 10 аймақты белгілеп, туристер үшін қызықты бағыт ретінде таңдадық. Бұл жобаларды үкімет пен жергілікті атқарушы органдар қолдайтын болады. Демек, еліміздің туристік әлеуетін бірлесіп пайдалануға мүмкіндік зор. Экономикалық ынтымақтастық ұйымы елдер ішінде Қазақстан инвестиция үшін тартылыс орталығы бола алады. Әсіресе медицина саласында. Мемлекет бұл салаға қыруар қаржы бөлген. Бауырлас Түркия тарапынан да қолдау бар. Енді ұйымның басқа да мемлекеттері осы іске белсенді қатысса игі. Қасым Жомарт Тоқаев мұны 4-ші ұсыныс ретінде айтты. Turkish Renaissance Holding
Түркияның Ронисанс Холдинг компаниясы Қазақстанның жеті қаласында заманауи клиника құрылысын бастады. Ал Орхон Медикал компаниясы Алматыдағы онкология және радиология институтымен бірлесіп томотерапия орталығын салуды жоспарлап отыр. Осындай деңгейдегі өзара тиімді әріптестік жалғасын табады деп сенеміз. Және экономикалық ынтымақтастық ұйымының басқа да елдерін Қазақстанның медицина саласына инвестиция құюға шақырамыз. Жалпы ұйым жұмысын алдағы уақытта кешенді дамытпақ керек. Хатшылық тарапынан жұмыс жүйеленіп тиімділік артуы тиіс. Арадағы ынтымақтастыққа бірқатар кедергі бар. Президент Қасым Жомарт Тоқаев бұл түйткілдің де шешімін айтты. Functional analysis of the organization with concrete ways to increase its overall... Хатшылыққа экономикалық ынтымақтастық ұйымының жұмысына қатысты терең зерттеу жүргізуді тапсыруды ұсынам. Оны одан әрі дамыту жөнінде ұсыныстар әзірленуі керек. Қазіргі заман талабы осыған үндейді. Ұйымға мүше елдерді құрылтайшы және құрылтайшы емес деп бөлуден бас тарту керек. Мұндай тәжірибе ынтымақтастық рухына сай келмейді, әрі бұрынғы көзқарас. Қасым Жомарт Тоқаев сөз соңында ұйымға төрағалық ету міндетін алған Түркменстан Республикасына сәттілік тіледі. Әрі өзара ынтымақтастыққа мол үміт артатынын жеткізді. Сол арқылы қиын сынақтардан өтіп, жаһандық сын-қатерлерді бірге еңсереміз деді Қазақстан президенті. Рауан Мыңбаев, Аят Дүйсебаев, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн.